менде лимфаузель деген пандемия кезінде пайда болды. Мен УЗИ-ға барып түстім. Менің ішкі құрылысымда сау жер көрсетпеді. Уже асқазаным құрған, дәріден бауырым құрған, бүйрегім де дұрыс емес. Келдім дағы, түйенің үстіне жабыстым. Енді менше осында келер кезде УЗИ-ға бәріне түстім. Сөйтсем, бәрі чётка деп шығарып бер. Менде шкафты көрсем толатын дәрі. Мен қазір мүлдем дәрі ішпеймін. Міне жаңа айтты ғой, қанша дәрі ішетінмін, соның бәрін ағзамда сау жері қалмады. Бас тарттым, түйенің сүтін іштім, қанша іштім? 4 ай. 4 ай іштім, ағза бәрі қалпына келді. Армысыздар, құрметті біздің Нұрсила YouTube каналының тұрақты көрермендері. Міне 57-ші ағымда керемет жақсы нәтижелермен соңына дейін жетті. Біраз адамдар өздерінің тәжірибе алған әсерлерімен бөліспекші. Соның бірі Айзада әпкеміз шырайлы Шымкенттен келіп отыр. Ұлыңыздың аты кім еді? Бауыржан. Бауыржан деген өте мықтылы бар екен. Мен өте риза болып отырмын, жаңа әңгімелесіп отырмыз. Мен қандай тамақ ішуім керек, не істеуім керек, соны түгел үйге жазып, ана мың бәленбай теңгені нанды да әкеп, міне мама мынандай глютені бар, нан жемеңіз деп анасына, денсаулығына тек қана дұға тілеп қана отырмай, нақты іс-әрекетпен көмектесіп жатыр анасының дені сау, ұзақ болуына. Міне баланың адалынан берсі деген осы. Осы жерге де сол Бауыржан алып келуге себепкер болған екен. Енді өзіңізді қандай мәселе мазалады, жасыңыз? Менің жасым 70-ге таянып қалды. Осында алып келуге сол Бауыржан үлкен себепкер болды. Енді менде лимфаузель деген осы анау жаман тұмау пандемияның кезінде пайда болды. Мен негізі оған дейін денсаулығым жақсы тұғын. Бірақ осындай пайда болды. Бұның енді үрейден қорқыныштан келетін менен дәл осы жерге келгенде білдім. Оған дейін мидан басталатын. Мидан басталатын. Бірақ балам айтып жүретін еді. Мама, үрейленбеңіз, қорықпаңыз деп. Міне 3 жылдай сақталынып жүріп едім. Осы жақында шешем дүниеден қайтты дағы. Көз алдымда қайтты да бірденнен үрейленіп қалдым. Стресс, депрессия. Стресс. Содан бұрқыта қалды бұл жарықтық. Соны менен бұл шыққаннан кейін мен енді операцияға дәрігерге бармаймын. Мен бұны басқа жолмен неғылам кетірем деген едім. Мама осы неге барыңыз? Жан мен тәнге барыңыз. Мен өзіңізді оқып тыңдап жүрсіз ғой. Үнемі жіберіп отырады. Мынандай видео шықты, мынандай видео шықты. Мынау онкологиядан жазылыпты, мынау ревматология. Емдердің аттарын білмейді. Ревматоидный артрит. Ревматоидный артриттен жазылыпты. Осындай болыпты, осындай болыпты деп үнемі көрсетіп, маған силкасын жіберіп отырады. Содан бүкіл ағзамды дайындап, мұздай суға түсу, 10 мың адам жүріп, мен осы жерге келгенде үлкен нәтижелі істі көргенменен бірге осында бір үлкен жетістікке жеттім. Мен 10 мың адам жүріп, Түркияға не ұтып алдым. Келген күні, үшінші күні ұтып алдым. Сөйтіп осындағы көп адам кісілерге көрсетіп жатырым. Бұлар да жүріп жатыр. Енді ертең марафон басталады. Мен білмей тұрмын, соған қатысам ба. Егер соған қатыссам, 10 күн қатысып, оған қатыспасам ше, 7 мың адам жүремді тоқтап қалам. 8 мың адам жүріп тоқтап қалып жүрген тоғым. Мен енді, мен ондай болмаймын. Марафонға қатысам ба, қатыспайым ба, мен жүруім керек. Денсаулық үшін. Денсаулық үшін, өйткені мен соны, мен санама құйып алдым. Мен санам оянды. Жаңа құндылықты бірінші орынға, менің ең құнды дүнием, өзімнің денсаулығым екен. Бұрын сенімен жүріп жүрген едім, енді құндылығым қосылды. Мен бұл жерге келгендегі мақсатым, ең маңыздысы санам оянды, денсаулығымды табиғатпен бірге ұштастырамын. Бұрында білетін едім, енді бұдан да үлкен зор білемін деп ойлаймын. Өйткені мен көп нәрсені үйрендім. Осындағы жаңағы қыздарға көп рахмет. Нұргүлге әсіресе, Рамазанға, Роза, барлықтары анандай жасандылық жоқ. Бір бүгін өткізіп жіберейікші осыларды, ертең тағы бір поток келеді ғой деген не жоқ. Шын жүректерімен шынайы. Енді шын түсінген адам әркім әрқалай қабылдайды ғой. Мен дұрыс жағымен қабылдадым. Мен даже бүгін кеткім келіп отырған жоқ. Мен бүгін тағы бір күн қонам бұнда. Ертең таңертең ерте кетемін. Өйткені баратын да жерім бар бұнда. Қонатын да жерім бар. Мен ондағы мақсат емес. Мен ең соңынан кетемін деп отырмын. Тамаша, міне кез келген адам әуелі сәби болсын. Сезеді ғой анау, жасанды ма, шын жақсы көріп тұр ма,
өтірік сенің ақшаңа құмар болып тұр ма, сенің денсаулығыңа дұрыс болғанына ниет бар ма, оны кезген адам сезеді. Сондықтан мен өзімнің мында осындағы істеп атқан жасағыма үнемі айтамын, сендер алдымен ниеттерің дұрыстандар. Ниетің ақша табу емес, ниетің адамдарға жақсылық жасау. Туған анаңды қалай құрметтейсің, соны қалай денсаулығың болған тілейсің, туған әкеңді дәл солай істеңдер. Одан сен шаршап, әлің құрып қалмайды, энергияң көбейеді деп. Елісіне адамдардың алғысын аласың. Енді апай, ең бастысы осы таза табиғат арқылы кез келген аурудан толық емделіп жазылуға болатынына сенім орнады ма, жүзбай? Сенімім зор орнады. Мына Симшақ деген өте тамаша. Оның барлығы бар. Мен бірінші күні суық суға барғанда қашан ауырады екен деп барғам. Жоқ, мен ауырған жоқпын. Ертеңіне қар жауып тұрса да түстім. Мен әлі түсіп келе жатырмын. Біз бірінші барып түсеміз. Керемет. Осында бір кісілер бар. Бірінші жетіп аламыз, еш нәрсеге Нұргүлге де қарамаймыз, ешкімге қарамаймыз. Бірінші барып түсеміз суға. Міне таудан ағып жатқан мұздай су. Енді бұл Қошқар атаның суынан шықпаймын. Тамаша. Керемет. Бұның мен қарапайым тілмен түсіндірем. Ешбір табиғаттағы басқа аңдарда, құстарда, былай қарасаңыз, тура оларда, біздегі бар жүрек оларда да бар, бізде бар асқазан оларда да бар, бізде барғы мына көз, құлақ бәрі оларда бар. Бірақ ешбір киікте дәрігер жоқ. Ешбір арқарда, далада жүрген басқа жан-жануарда, қасқыр аюда дәрі жоқ, аптека жоқ. Бірақ олар ауырып жатқан жоқ қой. Қырылып жатқан жоқ, емделіп жүріп жатыр. Біздің де анау ата-бабамыздан бәленбай мыңдаған жыл осы табиғатта өмір сүргеннен кейін ауырғанда бір түрлі шөптер арқылы ашығу арқылы емделу деген бізде тәжірибе болған ғой. Иә. Соның бәрін 100 жылдың ішінде дәрімен ауыстырып жіберді. Сол енді түсінік пайда болды ғой енді. Пайда болды. Мен егерде айналамдағы мен өте көп адамдармен араласам, бірақ таңда араласам. Өйткені былай сәл несі дұрыс болмаса, мен қоя салам ол адамдарменен. Жәл өзімді алшықтау салам. Теріс пиғылы. Көп орталықтарға барам, жаңағы ұзақ өмір сүру орталығына барам, әжелер деген тобымыз бар. Онан кейін ол жерде 150-дей адам қатысады. Йогаға барам мен, йогаға барып жүрдім. Сол жердегі және басқа өзімнің бірге шай ішіп жүрген, араласып жүргендерім барлығына айтар едім. Жан мен тәнге келіңіздер, көзбен көріңіздер, бәрін жүрекпен сезіңіздер, санамызды оятамыз. Негізгі адамның жаны тыныш тауып, жаны емделмейінше, тәні емделе қоймайды. Өкінішке қарай, біздің поликлиникада көбінесе тәніне бір дәрі береді, ол уақытша ғана. Сіз өте дұрыс жұмыс істедіңіз, химияны аласыз. Мысалы, дәрі деген химия, ол химия деген міндетті түрде онкологияда береді химия емес, кез келген таблетка ол табиғатта жоқ. Ол химиялық түрмен өңдеп жазған. Ана укол да, система да сол. Сондықтан ол бөтен нәрсе ағзаға кіргеннен кейін ол із-түссіз кетпейді. Міндетті түрде асқазан, бүйрек, бәуірін ауырта бастайды. Сондықтан бірінші тәнді табиғи жолмен, жаңағы сіз мұнда биенің сүтін, түйенің сүтін, шырын ішіп, шөп дәрілер ішіп жатсыз, шөп шай ішіп жатсыз, ол табиғаттан жасалған. Және де жан, да, уайым, қайғыдан, реніштен көп. Мен операциядан шыққаннан кейін менде шкафты көрсең тола тұғын дәрі. Уколға барамын, шкаф толар, анан аламын, мынан аламын, дәрігерге көрінсең мынан ал десе оны аламыз, мынан аламын. Содан мен қазір мүлдем дәрі ішпеймін. Әне бүгін мен қарсы көріп, бірақ дәрінің, преднизолдың ана побочный эффект дейді ғой, қосымша тигізетін зиянын көрсетіп бердім ғой. Бір құлаш, да, бүкіл ана тамағыңнан бастап асқазан, бүйрек, бауырын бүкіл зиян тигізетін. Бірақ біз соны оқымаймыз ғой. Мен УЗИ-ға барып түстім апрель айында, сөйтіп ем. Менде деді, сізде менің ішкі құрылысымда сау жер көрсетпеді. Уже асқазаным құрған дәріден, бүйрегім, бауырым құрған, бүйрегім де дұрыс емес. Сосын Астанаға барып, сол жаққа барып көрініп ем, олар да соны айтты. Келдім дағы, түйенің үстіне жабыстым. Түйенің сүті жаңағы бауырды жөндейді, асқазанын жөндейді дегенді естіп алғам. Соны көріп жүріп, балам мені бұрып жіберді жанмен тәнге. Сіз енді мынаны ішіңіз деп. Соны осы жаққа келер алдында 10 күн бұрын тоқтаттым дағы. Шымкенттен ішіп жүрдім. 30 километр жерге күнде таңертең 4-те барып жүрдім. Керемет. Міне, түйенің сүті ол табиғи қасиет. Түйенің мына шөп, ол жантақ, сондай керемет емді шөптер жейді.
және оның ағзасында ол тағы да ол жетілдіріп байып шығады. Бұл да ол өзінің ботасына беретін қуатты сіз алып жатырсыз да, түйенің ботасы қандай мықты түйе болып шығады. Дәрігер ақ ішпе дейді. Иә. Ағырған ішпеңіз дейді. Адамға жақпайды үлкен кісіге. Сиырдың сүтін айтпайды. Майсыз нәрсе жеңіз, ананы жемеңіз. Мынаны жемеңізді айтпайды. Сүт ішпе дейді. Керісінше сүт өте жақсы екен. Түйенің сүті мен биенің сүті бұл ең қасиетті сүттер. Әлі зерттеп болмаған, сондықтан бәрілер осыны тыңдап отырған адамдар болса, қандай дертіңіз болса да, биенің сүті, түйенің сүті қолыңыз қайсысына жетеді, соны жаңа ғана сауылған күйде енді бір-екі күн тоңазытса тұрса ештеңке болмайды. Апай, жалпы өзіңізде былай не бар ма? Енді менше осында келер кезде УЗИ-ға бәріне түстім. Сөйтсем, бәрі чётка деп шығарып берді. Түйенің сүтінің қасиеттілігі. Енді оған мен қосымша одан да зор ем қабылдадым. Бұл жерде жаңа 23 түрлі шөптен жасалған шайын іштім. Міне. Күнде түйенің сүтін. Мына 23 түрлі шөп шай бар. Бауырды, бүйректі, асқазанды, бауырды түгел тазалайды. Кеше енді жаңа шөп дәрілерді алып алдым. Енді несін көрсем, мынандай этап-этаппен жазып қойыпты. Мен енді соны өзімнің неменен құндылығым ба, ұстамдылығымды, сенімімді бәрін соған жұмсаймын. Енді жалқаулықтан құтылудың жолын таптыңыз, үрейден құтылудыңыз таптыңыз. Мен жалқаулықтан бар ғой, 10 мың қадам жүріп-жүріп құтылдым. Жататын тұғым диванда, телевизор көріп, аяғымды біресе баса алмай, біресе не ала алмай. Соған 10 мың қадам жүрдім да, одан құтылдым. Тамаша. Жалқаулықтан. Жалқаулық сол 10 мың қадам мені сізге алып келді. Әмин. Міне, Айзада апай, енді ана ісік толық кетеді, ары кеткенде бір 3 ай, 6 ай бойы осы ағзаны. Бұл сырттан келген нәрсе емес. Осыны түсініңіз да, сырттан келіп ішкі уколмен біреу жасап кеткен жоқ, ол ішкі ағзадан да жаңағы. Біріншісі мына жүйкеден, екіншісі ағзалардың да осы дәрілерінде кеседі. Сондықтан іш тазарғаннан кейін ана орнына келеді, содан кейін міндетті түрде бізге фотоны түсіріп, видеоны түсіріп жіберіңіз. Жақсы ма? Енді қасымдағылардың барлығын айтып жүремін. Өмір жасыңыз ұзақ болсын, жаңағы балаларының қызығын көріңіз, немере шөбірелерді көріп, ұзақта бақуатты өмір сүруіңізге тілектесім. Мың алғыс, мың рахмет. Міне осыны көріп отырған құрметті ағайын, егер жастарға айтатын, аналарыңыз осылай қиналып жүрсе, міне жаңа айтты ғой, қанша дәрі ішетінмін, соның бәрін ағзамда сау жері қалмады. Бас тарттым, түйенің сүтін іштім, қанша ішті? 4 ай. 4 ай іштім, ағза бәрі қалпына келді. Енді мына лимфа кетпеген осы жерге келіп отыр. Бұл жерде де түйенің сүті, биенің сүті, шөп дәрілер және мына үрей қорқыныш тан бәрін ада болып қайтып бара жатыр. Мен 100% осы табиғаттың күшімен және өзінің рухының күшімен толық емделіп жазатын. Шомылғанды айтсаңызшы. Керемет. Суық суға. Міне мұздай суға түсіп осындай болса да содан рахаттанып енді айтады. Енді бұдан айырылмаймын деп кетіп барады. Сіздерге де осы табиғатпен емделу, табиғи жолға түсіп ұзақ бақуатты өмір сүрулеріңізге тілеймін. Анамызға денсаулық тілеп лайк қойып, комментарий қойып және тарата жүруді ұмытпаңыздар.